Жалпы тәуелсіздік жылдарында Қазақстанның зейнетақы жүйесінде біршама реформа жасалды. Зейнет жасына қатысты реформалар жиі жаңартылып тұрады. Мәселен, 1998 жылғы 1 қаңтарға дейін республика бойынша зейнетке әйелдер 55 жастан, ал ерлер 60 жастан бастап шығатын. Ал 1998 жылдың 1 қаңтарынан бастап ерлер 61 жасында, әйелдер 51 жасында. 1999 жылдың 1 шілдесінен бастап ерлер 62 жасында, әйелдер 57 жасында. Ал 2000 жылдың 1 шілдесінен бастап ерлер 62 жарым жасында, әйелдер 67 жасында. 2001 жылдан бастап ерлер 63 жасында, әйелдер 58 жасында зейнетке шығатын туралы шешім шықты. Жалпы бұлай жыл сайын өзгеріп тұрған. 2019 жылы ерлердің зейнетке шығу жасы 63 жаста, ал әйелдер 59 жасты құраған. Қазақстан Республикасында зейнетақы мен қамсыздандыру туралы заңының 11 бабына сәйкес, әйелдер үшін зейнеткерлік жас 2027 жылға дейін 10 жыл ішінде жыл сайын 6 айға көтерілді. Ал сол кездегі зейнетақыға келсек, 1998 жылы 1 қаңтарға дейін 10 және одан да көп жыл еңбек өтілі бар адамдарға толық зейнетақы тағайындалатын. Ал 1998 жылдың 1 қаңтарында еңбек өтілі 10 жылдан аз болған адамдарға зейнетақы толық мөлшерде тағайындалмайтын. Еңбек өтілінің әр жылына 2%, азаматтық өтілінің әр жылына 1% тағайындалатын. Осылайша зейнетақы бұрынғыдай адам қызмет істеуі тиісті жасының шегіне жеткеннен кейін оған айырылған табыстың 50% кемінде тағайындалатын болады. Тарихымызды ұмытпайық.